Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде Спорт Тайм хабары, және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері Рио-де-Жанейрода өткен паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері Раушан Қойшыбаева. Сондай-ақ біз бүгін пауэрлифтинг спорты жайлы айтамыз. Ал Раушан, дайынсыз ба? Дайындыққа кірістіңіз ба? Ол осыдан 4 жыл бұрын Риода өткен паралимпиада ойындарының басты қаһарманының бірі. Сол кездегі Раушан Қойшыбаеваның күміс медаліне барлығымыз қуанып едік. Енді міне арада 4 жыл салып, қайсар спортшы елінің мерейін тағы бір тасытсам дейді. Раушан Зауытбайқызы бүгінде ел біріншілігімен әлем чемпионатына дайындалып жатыр екен. Риода жүзуші көрдіңіз ғой. Бұл арқылы елімізге күміс сыйладыңыз. Қазір қандай рекордтарға қазіргі менді бұл жұмыс бойынша жүрватқан рабочий вес деп айтады ғой, 112 қазір. Ал енді бұның алдындағы күні, кеше алдың күні мысалы бұдан шамалы артығырақ. Әр күннің өзінің салмағы бар, енді сәрсенбі күні көбірек, ең көп программы сол күні ауырлау күніміз. Мен сол күні көтеріп шықтым, бір емтихан тапсырғанда соған дайындалып келеміз, проходка күні. Шүкір жақсы жүріп жатыр, әрмен қарай көреміз. Токиоға барсақ қаншаны көтеруіміз мүмкін? Қаншаға тәуекел етеміз? Оны алдын ала айтуға болмайды. Оны ала біледі. Амыс көрсетеді және. Раушанның айтып тұрғанындай ақ, барлығы спортшының бабы мен бағына байланысты екені анық. Жалпы біздің кейіпкеріміздің болмысына арыға айтып семіз шығатын салмақты мінез тән. Қандай рекордтарды бағындырса да, барлығын уақыт көрсетеді дейтін сабырлық алтынан таңған емес. Ал жаттығуға келгенде Раушан өзін ешқашан аямайды. Кейде оны ауыр салмақтарды көтеруге асықпа деп, әрең тоқтатамыз дейді бапкері Денис Орлов. Ну да, иногда приходится даже останавливать. Иә, кейде Раушанды тоқтататын кездеріміз де болады. Өйткені ол жаттығуда барын салады, аянбайды. 100% тер төгеді. Раушан сияқты талпынысы бар жандар алдына тек қана ең биік мақсаттар қояды ғой. Мен де оған барлығы алда, осы бетімізден таймасақ, жеңістің ауылы алыс емес деп қолдау көрсетем. Ондай болады арасында. Қызып кететін кездерім болады, тағы да жаңағы әсіресе аяқ жағында қызып кетемін, сосын кейбір жаңағы проходка деп айттым ғой бағана, сол проходка күндері емтихан тапсыратын сияқты. Сол күндері әсіресе қызып кетемін, жақсы жүріп жатса тағы осы аяқ деп тұрып аламын, бірақ ол дұрыс емес екенін түсінемін. Сол кезде қайта-қайта айтатыным бар бір екі рет. Қазір енді кейінгі кезде уже бір бірімізді қатты түсінеміз, қатты айтуға да ашуына тигім келмейді, болды деп өзі тоқтатады. Кезінде көтересің, соған қойып қой деп айтады. Артып көтеріп тұрады, бірақ енді ойнап, ойын қайналдырып жересің енді. Қачу-қачу деген сөзім бар, бір салым кеп тұр деп, сол кезде тоқтататын кездері рас сол болады. Раушанның осында еңбек қорлығы, жаттығудағы жангештілігі, ізінен ерген жастарға да жігер бермек. Ол менің үлкен мотиваторым дейді осында жүрген Ернат Қасымханов. Раушан Қойшыбаеваның қиындықтан қашпайтын қайсарлығы, осы спорттағы талай өреннің намысын оятып, талпыныс бергені сөзсіз. Әрине, Раушан апайымызға қарап бәріміз ынталанамыз, сондай рухтанамыз деген сияқты оқысын жеткен жетістігіне бұл кісі бізге үлгі бола отырып, біздің барлығымызға енді өзімізге бір жағынан әпкей болып келеді. Бұл кісіні енді осы пауэрлифтингпен айналыспай тұрып та танимыз. Енді бұл кісі жайлы не айтайын? Еңбек, өте еңбекқор. Сондай қайратты, қойған мақсатына жетпей қоймайтын адамдардың бірі осы Раушан тәтеміз деп айтсақ та болады. Ложится спортсмен на жимовую скамью, в процессе упражнения он не должен отрывать голову, таз и ноги. Для этого тем спортсменам, у которых получается конечности, они не контролируют, или этот, для этого существует ремень. Ремнем привязаны, получается, по бедру и по голеностопу, получается, можно привязать. Затем спортсмен ложится на штанги риски, за которые нельзя руки шире брать. Внутри можно, соответственно, берем, да, вот, можно вот так брать. Пальцем закрываем, это вот предельная длина, на которой этот... Держите, не опускайте, держите. Судья дает команду старт. Опускайте. Касание на груди. Отбоя, ничего должно ровно. И команда сжать.
Все, ровно выжать. Дальше команда стойка. Вот примерно так упражнение выполняется. Енді паралимпиада ойыншыларында 130-200 келін көтермесек те, қазір бұл спорттағы ауыр, ең жеңіл салмақ дейді, соны көтеріп көрейік. Әрине маманның көмегімен, нұсқауыменен бастадық. Есть, начинаем. Руки. Қолдарыңызды дұрыстап қоясыз. Ежем. Старт. Жать. Тройки. Айта кетейік, пара пауэрлифтинг негізінен жарымжан спортшылардың бақ сынайтын сайыс түрі. Көп жағдайда оны ауыр атлетикамен шатастырып жатады. Бірақ бұл екі спортты мүлде екі бөлек сала десе болады. Мұнда спортшылар зілтемірді тек жатып көтереді. Басты ерекшелігінің бірі де осында. Старт. Оп. Старт. Еще. Старт. Я был пауэрлифтинг деген спорт. У некоторых мужчин сау емес, осындай жарымжан азаматтардың өзінің ішінде қайсарлығын көрсететін спорт түрі. Бұл спорт паралимпиада түріндегі ең ауыр спорттардың түрі деп саналады. Раушан Қойшыбаева сияқты спортшылар 150-200 келіні сондай өзінің жігерімен, бойындағы күшімен еңсеріп жатса, біз міне бұл жаттығудағы ең бір жеңіл салмақты әрең көтердік. Бірақ біраз уақыт дайындаса, әр адам бұл салмақтарды еңсеріп, өзін ішінен де жақсы сезіне алады. Бірақ ол үшін көп тер төгу керек екен. Раушан Зауытбайқызының айтуынша, пара пауэрлифтингпен шұғылдану 12 мүшесі сау адамның өзіне де оңай емес. Қиын спорт түрі деп есептеймін енді өзімде. Бұрын біреулер айтса, бірақ ойланып қалдым, әр спорт өзіне, спортшының өзінің спорты қиын болады шығар. Әлде де сөйтіп ойлаймын енді. Енді сосын көбінесе көбісі келе бермейді, ауырсынады. Мысалы, мен өзім жүрген жерімде ауданда, өзім алдында тұрған ауданда, мысалы, көшеде көрсем шақыраттығым. Енді таныстар арқылы біреулер болса, шақырып, қайта-қайта енді уговорить етті дейсің ғой, кел, өте қызықты, жақсы спорт тұр деп. Келді, бір үш қызды білемін өзімнің енді өмірім жолында көрген. Келді, бірінің артынан бірі, бірақ или қорқып кетеді темірден. Жетісулық спортшының жетістігіне бапкерінің қосқан үлесі зор. Раушанның үлкен жеңістері де осы Денис Орловтың тобына түскеннен кейін басталғанын білеміз. Есімі ел көлемінде танымал маман, оласындағы спортшыларды өзінің арнайы бағдарламасымен дайындайды. Соның арқасында жалғыз Раушан емес, біраз спортшының бағы жанды. Мысал ретінде, қазір пара пауэрлифтингтен ел құрамасының 80% Алматы облысының спортшылары құрайтынын айтсақ та жеткілікті шығар. Осыдан келе бізді әрине Денис баптайтын бағдарламаның сыры неде деген сауал мазалағаны түсінікті. Енді сіздің бағдарламаңыз жайлы көп естиміз ғой. Сол бағдарламаның сыры неде? Барлығы сіздің топқа ұмтылады екен. Бұл дайындықтың бір ерекшеліктері бар ма? Ну, занятия вообще сами по себе спортом, регулярные занятия, они дают только пользу. Это омолаживает организм. Енді спортпен тұрақты түрде айналысудың өз адам үшін өте пайдалы. Бұл адам ағзасын жаңартып, жас артып тұрады, тәртіпке шақырады. Өйткені жаттығу үздіксіз келіп тұруын керек. Бастысы спорт адам денсаулығына пайдалы. Раушанға қараңыздаршы. Жас көрінеді, өзін жақсы сезінеді. Сондықтан спорт тек қана пайдалы. Одан кейін салауатты өмір салтын ұстауға үндейтін ұрандарымыз бар ғой. Барлығын спортпен шұғылданып, еліміздің дамуына үлес қосуға шақырамын. Бағдарламамыздың басты сыры ол әрбір спортшымен жеке-жеке жұмыс жасай білу қабілеті. Әр қайсының тілін таба білу. Біздегі спортшылардың мүмкіндіктері шектеулі болғандықтан жеке-жеке жұмыс істейміз. Өз ісіңе жауапкершілікпен қарасаң, нәтиже де сол кезде келеді. Командамыздың құрамындағы адамдар ғана түсінетін шығар, бапкеріміз бізге бапкер деген жай ғана бір бапкер ғана емес, бапкер бізге психолог, доктор, біздің кеңесшіміз. Ең өзі де айтады ғой, мен өзімнің отбасыммен қарағанда сендермен уақытын көп өткізеді екенмін деп. Сондықтан өзі де айтады, сендер менің екінші отбасымсыңдар деп. Сондықтан енді бапкеріміз бізді, әр біз қанша көп болсақ та, біздің әр қайсымызды
жеке тұлға ретінде біледі да, кім қандай екен, қандай жағдайда, мысалға біреу бүгін дұршасы жасаймайтса, ол уже біліп отырады, отбасы жағдайында бірденке болдым екен, уже жұмыс, олың бәрі жұмыста отражаться етіледі. Жұмысына адал, әр шәкіртін жақсы көретін мұндай бапкерлері бар жерлестеріміз үшін қуаныштымыз. Раушаннан да, мұндағы әрбір спортшыдан да тениске деген үлкен құрметін байқайсыз. Жалпы қазір Алматы облысындағы пара-пауэрлифтингтің жағдайы да жаман емес көрінеді. Нұрбақыт Теңізбаев мырзаға көп рахмет айтам, келе салып жұлқына жұмысқа кірісіп жатыр. Ол кісінің сол болашақтағы өзі өткен жолы ғой, спорттың жолын көрген адам спортшының жағдайын түсінеді. Және жағдай әрмен қарай жасай береді деп ойлаймын, жағдайдың бәрін жасап отыр. Мүгедектер арасындағы спорт мектебіміздің басшысы Ерлан Шәкіртұлы Бақтыбаевқа көп ризашылығымды білдіргім келеді. Ол кісінің біздің әрбір жаттығуымызда келіп жағдайымызды біліп, бүгін мына өзі бола алмай қалды, бір қайғылы жағдай болды, мына сол жерге кетті. Ал былай үлкен жарыс қана емес, кәдімгі күнделікті жаттығулардың арасында келіп жағдайымызды сұрап, бәрі дұрыс па деп арқамыздан қағып, өзінің тәжірибелік, өзінің ағалық, інілік барлық ақылдарын алға қарай тұрмысуға жақсы жағдайлар жасап, соның бәрін айтып тапсырып отырады. Оның ең басты жанкүйері өзінің отбасы. Түсінікті, спортшы болғасын үйде көп бола бермейді оған. Бірақ сол аз уақыттың өзі олар үшін үлкен мереке секілді. Жақындарымның қасындағы аз уақытты барынша мәнді мағыналы өткізуге тырысамын дейді. Сондай күндері ас үйден шықпайды. Түрлі-түрлі тағам жасап, бәрі мәз-мәйрам болып қалатыны бар. Айтпақшы, Раушанның аспаздық шеберлігін ерекше атап өткіміз келіп тұр. Жолыңыз түссе, чемпионның қолынан дәм татып кетіңіздер. Қазағымыздың ұлттық тағамы беш бармақ дейміз. Осына енді спорттан бос кезімізде үйге өзімізге, балаларға өте пайдалы, мысалы, қазқарда деген сияқты. Етке, сорпа бетке деген сөз де бар. Сол сияқты мына құнарлы тағамымыз өзіміздің. Соны осын асында жүргенде өте ұнатам. Сол жас кезімізден сол өзіміздің анамыздан көрген білгенімізді. Қазір өзімнің үш қызым бар. Үш қызыма дар туға тырысып жатырмын. Иә. Оған көпте бір уақытта жетіспей атады. Қазір тығыз борларда жүргеннен кейін. Сол қол қалт еткенде үйретуге тырысудамын. Олимпиаданың жүлдегерінің Қазақстан аты шығарылған спортшының ең сүйікті тағамы қандай? Әрине осы өзіміздің беш бармақ және әрмен қарай палау кетеді. Лағман біздің ауданның нағыз Ұйғыр ауданының ең негізгі тағамы бірі лағман ғой. Онда өте сүйіп дайындап пайдаланған жақсы көреміз күнделік тұрмыста. Сол енді ұлттық тағамның спорт беттері ғой, тағамның спортшыларға пайдасы көп дейді. Пайдасы енді өзіміздің бұрын ата бабаларымыз, батырларымыз қалай шапқан жауға, мынау несіз құнарлы тамақсыз, тағамсыз ол кезде енді барлы ат үстінде жүргенде оңай болу үшін оларға жаңағы қоржын дейді, жаңағы қымызды алып жүреді ұзақ сапарларға. Сол сияқты мына қымыз шұбаттар өте қазір кезде әсіресе пайдаланып жатыр біздің спортшыларымыз. Жақындарының алдына бұл жолы лағман емес, өзіміздің ұлттық тағамымызды тартты. Раушан Қойшыбаеваның Қызылорда облысының тумасы, қазір Алматы облысында келін болғанын көзқарақты көрермен біледі. Сыр елінің қызының лағманға құмартуына себепші болған міне осы азамат десе де болады. Өмірлік серігі Бауыржан екеуін табыстырған спорт болатын. Сол кезден бері бұл сала осы шаңырақтың ажырамас бөлшегіне айналғандай. Залда болмады біз шонжыда жүргенде. Біздің қорада, сол кезде тренировканың қорада жасайтын спорт школы жоқ. Бізде бір ремонтқа жауап болып, сол кезде қиын жақтарда болды. Енді тастап кетем деп бетіне алған, енді өзім қойған мақсатына жетем деп балалар орнына кішкентай болды балалар. Онда қиындау еді. Балаларға да қарап, өз тренировкаға барып келіп, сөйтіп сабаққа апарып кетемін болмай қалған жағдайлар болады. Сол кезде өзі апарып күтіп алып
тренировка алып. Сондай. Өзің мінезіңді бір бастаңдатын аяқтау керек. Ол кісінен де мен кішкентайымнан білем. Білгенде қалай ада кемпір шалдың баратынбыз. Нағашы әпкем ғой енді. Кемпір шалдың барған кезде осы әпкем мені қарсы алып қатты жақсы көреді. Сол кездерде білетінтұғым, бұл кісі мені қатты құшақтап құшағын алатынтұғым. Сол кезде күшін сезінтұғым әпкемнің. Өте сондай. Қуатты. Берілме дейді, тек қана берілме. Берілмесең, сен көресің біреулердің беріліп атқанын деп айтатын сөздер бар. Соның өзін енді бір үйге де келсең әпкем тамақ дайындап жатады, өзі қамыр деп, апа, бұл уақытта енді осы служанкалар не болды, жоқ, мен өзім істеуім керекпін, өзім бала шағам, сондай бір қасиеттері бар да әпкемнің. Раушанның спорттағы алғашқы қадамы Еуравданы Шонжа ауылында басталғанын білеміз. Жаттығатын жер таппай, тіпті Малғорада да шыныққан кездерді бастан кешірді. Бірақ сүрінген жоқ, өз дегеніне жете білді. Бұл отбасының жолдасының қолдауының арқасы деп отыр чемпионның өзі. Өмірлік серігім туралы әңгіме айтатын болсам, бір күн жетпейді шығар. Ол мен үшін ол кісіні өзі ала өзі жолында кездестіргеніне ризамын, шүкіршілік етемін. Өйткені бұл спортта әйел спортты алып жүру үшін оның егер қасында жары болса, оның екеуінің бір-бірін түсінушілігі жай адамдарға қарағанда өзгеше болу керек, бөлек болады. Өйткені қиындықты екі жақтан бірдей көтеру сол артылады иығымызға, екеуімізге де тең болып. Солай деп айтар едім. Қиналғанда жақындарыңның отбасының қолдауы қаншалықты қымбат боларын түсіндім. Нағыз бақыт деген сол дейді Раушан. Шүкір жаратқан біздің кейіпкерімізді отбасы қуанышынан кенде қылған жоқ. Жолдасы Бауыржан екеуінің қызығы Назерке, Дания мен Алуадай үш қызы. Спортшы мүмкіндігінше қыздарының мектептегі үлгерімінде қадағалап тұрады екен. Сол мен ең бір ақсап атқан жерім сол сабақтарын қадағалай алмай қаламын да, бірақ телефонмен кейде кейбір сабақтарын сұрап алып, қазақ тілі, орыс тілі тарихтан айтып берейін деп кейде экранға айтады, кейде жаттығулар болса сол жерін кішкене айтып қарап отырам. Бұл осылайша жақындарының қолдауынан күш қуат алып жаттығуға тыңғышпен кіріседі. Әрине Риодан кейін жанкүйерлер Раушан Қойшыбаевадан тек қана жоғары нәтиже күтетіні анық. Алда жетісулық атлетті жаңа сынақ күтіп тұр. Токио паралимпиадасы тақап келеді. Қазіргі дайындығының барлығы да сол мақсатта жүргізіліп жатыр. После такого выступления все стараются и ждут от нас чего-то большего или хотя бы. Өткен олимпиададағы жетістіктен кейін барлығы біздің жолымызға үлкен үмітпен қарайды. Риодағы нәтижені қайталаса дейді. Тіпті одан да биік шыңнан көрігілері келеді. Мұның барлығы жанкүйерлер сенімі. Бізге зор жауапкершілік жүктейтіні анық. Біз тырысамыз. Қазір паралимпиада жолдамасы сарапқа салынып, сайысқа дайындалып жатырмыз. Ол Дубайда өтеді. Біз қатысатын сайыста бағдарламаның ең қиын түрі. Оған әлемнің ең үздік 6 спортшысы қатысады. Біздің мақсатымыз сол алтылық қатарына кіріп, паралимпиадада ел намысын қорғау. Байқағаныңыздай, Раушанның өзі де кермедегі жүйрікте сайысқа ұмтылып тұрады. Құдай қуат берсе, әлі де сынға түсе бермек ойда. Денсаулығым сыр білмесе, елімді, жанкүйерлерімді әлі талай қуантқым келеді дейді. Алла күш қуат беріп атса, неге жүрмеске? Әлде де күш қуатым бойымда бар. Соны бәрін өзім елім үшін, жерім үшін салғым келеді бар күшімді. Біздің Қазақстанның әрбір елмен терезесі тең екен, әсіресе осы спорт арқылы, осы жеңістер, таластар арқылы көрсеткім келеді. Қазағымның туын көтергім келеді. Оның бойындағы жігеріне тамсанбау мүмкін емес. Қасында бір күн емес, тіпті бір сағат өткізудің өзі де жеткілікті. Спортқа ғашық боласыз. Өмір сүруге асығасыз. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.